осы және өзге ақпараттар алдағы минуттарда толығырақ ұялы байланыс компаниялары жалған нөмірден шалынған бес бес миллион қоңырауды бұғаттаған бұл интернет алаяқтыққа қарсы іс әрекет жөніндегі кешенді шаралардың бір жылдағы нәтижесі ал ішкі істер министрлігі алты ұйымдасқан қылмыстық топты жойып алаяқтық белгілері бар 165 сайттың жұмысын тоқтатқан бүгін президент қабылдауында болған ішкі істер министрі марат ахметжанов осындай мәліметтерді жариялады ведомство басшысының айтуынша елімізде кісі өлтіру қылмыстары азайған сондай ақ жалпы ұрлық пен мал ұрлығына қатысты қылмыстарды ашу жұмысы күшейтілгенін айтты ал емдасқан қылмысқа қарсы күрес тәсілдерін өзгерткеннің арқасында осындай топтардың 24 төрт мен 114 жүз он мүшесі алды, деді министр бұдан бөлек ішкі басқа органдармен бірлесіп 2700-ден астам есірткі қылмысын анықтағанын хабарлады сондай ақ заңсыз айналымнан 15 тоннадан астам есірткі тәркіленіп жетпіс сертқана жойылған әрі есірткі жарнамалайтын 2000-ға жоқ сайт бұғатталды деді марат ахметжанов